Всем здравствуйте, всем еще раз. Как ваши дела? Сегодня я оцениваю новый сезон наш, и мне предоставили очень много работы для оценки, и сейчас хочу огласить свои результаты. Хочу представиться, я в составе жюри из Казахстана, Кушекбаева Лязат Сенгуловна. Так, в этом сезоне меня поразили новые темы. Какие они? Они в основном портретный жанр в разных техниках. Ну, прям вот разные художники в разных техниках закружили меня этим портретным жанром. Еще плюс к этому волны, шторм, корабли, еще что-то, море. Ну, короче. Ну что, поехали? Давайте начнем. Берикова Жанель, персонаж Карл Геймса, Ирина Семко, Соу, Абиш Камиля, Гармония, девочки из Казахстана тут, Ксения Буракова, Майкет Кира. А, тут две работы, и оба они про своих котят. Петрова Виктория, из Украины, две работы, «Мирный день» и «Наследувачи», название. Сизмай Муратпекова, «Красоты моря» из Павлодара. Опять же, это тема моря. Нам Маргарита, Венеция из Казаларды тоже. Я очень всегда мечтала попасть в Венецию. Анна Люхина, две работы. Здесь геометричные натюрморт и про кони, две кони там были. Рузана Нурбекова, «Снегопад» из Караганды, девочка. Анна Дойчук из Украины, здесь работа про тему «Война». И еще хочу отметить одного художника, очень мне понравились его работы, это очень талантливый художник. Профессиональный. Его зовут Даниэль Дандес. Он предоставил 8 работ. Из них все 7 работ в технике, в жанре портрета. И один натюрморт был. И портреты у него не просто портреты, а полностью, как говорят, анатомические портреты. Там есть и портрет пожилого человека и девушка в голливудском, автопортрет. Это Даниэль Дандес. Кроме этих портретов, еще нарисовал портрет мужчины в смокинге. Еще много разных портретов. Дальше поехали. Богачев Антон, Налсур, Залез Юрий. Две картины «Море» и натюрморт с виноградами. Там винограды такие живые. Галина Присташ, «Шлях великодушных», Катя Коновалова и Кристина Кирина, Татьяна, сейчас Андреец, Незламка. Все эти работы оценены мною по высшим баллам. Инна Фиш Арамян, Наталья Анташчук, Амина Амангельдинова, Олеся Санкова, Незламка, Ирина Левит, Dreams, Ольга Немазаня, «Дочь», Марина Табачникова, «Ирис», Эльвира Уинбендер, опять же «Шторм», Наталья Штепа, Александра Короловска, Юлия Ревчук, Ревчулюк. Дальше поехали. Наталья Макарова, «Winter River», Лия Тольчинский, «Волна», Татьяна Фомина, опять же, тема моря здесь. Очень необычная тема, да? Ну, обычная тема, но в разных необычных исполнениях получается у каждого. Гульмира Талибаева, «Портрет старухи», тоже необычная такая старушка там. Людмила Багрин, девочка здесь нарисовала Wednesday, портрет Wednesday. Я тоже слегка знаю эту девочку, да, тоже очень похожа. Ну,
хорошо нарисовала. Александра Келлер, Манна. Ксения Буракова, портрет. Там идет техника карандашом. Исполнение очень глубокое, со смыслом. И техника очень даже профессиональная. Ким Виктория, Санни, тоже карандашом работа. Нарисовала, видимо, свою собачку. Асмик Блейен, 4 работы. Хочу отметить, эти работы, они необычные исполнения техники здесь, фантазии. Оксана Шагинс, «Осенний поцелуй» и «Цветок счастья». Обе работы исполнены в техниках триптих. Ну, там три картины, как модульные, да? И очень красивые. Гюнель Хусейнова, «Гюнскан арт». Ольга Давидова. Хочу отметить, что кроме работ художников, я здесь еще оценивала работы рукодельниц, работы мастеров скульптур и даже графические, вот эти компьютерные графические рисунки. Так, давайте продолжим. Ольга Давидова, дерево, из дерева сделанная работа. Лия Панцулая, абажур, рукоделие, там лампа и абажур вокруг, тоже очень красивое исполнение. Карина Фиалковска, это через компьютерную программу Квита или Крита. Эльза Экерлоу, 2 работы предоставлены. Лилия Белан, интересная техника в триптихе. Виктория Петлач, многогранные. Елена Кейдер, 2 работы предоставлены, арт-объекты. Одна балеринка, балет называется, вторая Гэтсби Пати. Тут три девочки одеты, очень такие стильные, необычные стиль. Аня Хаврич, Зара Абрекова, рукоделие из глины, из полимерной глины, как на стаканчиках. Она сделала рукоделие. Даниэль and Кристина Грин, кобальт, очень такая объемная картина. Она меня заинтересовала тем, что она очень рельефная, и в исполнении там использованы разные материалы, другие материалы. Борис Фишбейн, портрет Белла. Барлықтарыңызға сәлем. Құрметті Golden Time Talent қатысушылары, мен осы конкурстың Қазақстан атынан әділқазы мүшесі боламын. Күшікбаева Ләззат Есенгуловна. Бүгін мен сіздің барлық жұмыстарыңызды қарап шығып, көптеген жаңа идеялар, көптеген жаңа техникаларды қолданған барлық қатысушылардың жұмыстарын бағалап, ішінен іріктеп, жақсы, ең жақсы деген қатысушыларды атап өткім келіп отыр. Бұл конкурста, бұл сезонда көптеп кездесетін тақырып ол портрет жанры. Өте ауқымды, өте терең дамытылған бұл портрет жанры, жан-жақты және әртүрлі техникада орындалған жұмыстар өте керемет болып жаңа конкурсқа келген екен. Енді одан бөлек бұнда көбіне жаңағы натюрморттар бар. Көптеген техникада, әртүрлі техникада жасалынған. Және де море, теңіз, өзен, корабль, жаңағы волна, жаңағыдай теңіз техникасында, теңіз тақырымында салынған. Бұл сезонда көптеп кездесетін теңіз, толқын, корабль, жаңағыдай бұлтты аспан, сондай тақырыптарда көп кездеседі. Және де олардың орындалу техникасы өте күрделі, көрініп тұр, өте профессионалды. Сонымен қатар, көптеген әртүрлі техникалар, жанрларда кездеседі. Соның ішінде ең көзіме түскені ол абстракция. Әрине, бұл жанр, бұл техниканы өзімде өте жақсы көрем. Бұл техникада өзімде жақсы салам көбірек. Суреттерді. Енді кеттік ары қарай. Жақсы бал жинаған, жақсы жоғарғы балды иеленген қатысушыларды атап өтейік. Егер мен аттарыңызды, фамилияларыңызды дұрыс қате оқыған болсам, кешірім сұраймын. Берикова Жанель, персонаж Карл Геймса. Ирина Семко, Соу. Әбіш Камиля, Гармония.
Қазақстаннан шыққан қыздар. Ксения Буракова, Майкет Кира, екі жұмысы бар. Бұнда екеуі де жаңағы мысықтарымен салған, әдемі етіп, өте керемет салған. Петровска Виктория, екі жұмысы бар. Мирный день және наследувачи. Бұл да украиналық. Сизмай Муратбекова, «Красоты моря», вот Павлодардың ғушысы, өте керемет техникада салынған. Нам Маргарита, Венеция, тоже Қызылорданыка, біздің Қазақстанна. Анна Люхина, две работы, екі жұмыс, геометриялық натюрморт және аттардың бейнесі, өте керемет салынған. Рузана Нурбекова, «Снегопад» из Қарағанды, Қарағандыдан біздің. Бұнда салу техникасы қарапайым. Анна Дойчук, бұл украиналық жаңағы соғысқа байланысты темада салынған суреттер. Даниэль Дандес, өте керемет, жоғары деңгейдегі профессионалды суретші деп атап өткім келеді. Өйткені ол 8 жұмыс берген, 8 жұмыстың барлығы, так, 7-уі портрет жанрында, және біреуі натюрморт гранатами. Портреттерін атап өтіп кеткім келеді. Портрет пожилого человека, девушка в голливудском, автопортретін салған, портрет мужчины в смокинге, тағы да темадағы. Портрет дегенде, ода тек қана бет-бейнесі емес, түгел анатомический жаңағы портрет, бүкіл адамның денесіне шейін салған. Өте профессионалды, Молдова елінен. Богачев Антон Налсур, Зелес Юрий, екі жұмысы берілген, море и натюрморт. Галина Престаж, «Шлях великодушных», өте үлкен ауқымды картина. Андай, техникада салынған рай, небесные прям пространства, сондай техникада, сондай темада. Катя Коновалова, және Кристина Кирина, Татьяна Андреец, «Незламка», «Незламка» деп салынған, аға. Және де Инна Фишс Арамян, Наталья Антачук, Амина Амангельдиева, Амангельдинова, Алена Санкова, тоже незламка. Ирина Левит, Dreams, Ольга Немазания, дочь тақырыбында, Марина Табачникова, Иристен Сурицанган, Эльвира Уэйндендер, Шторм, Манада Этикеткин тақырыптар, Уэйндер Санган, Наталья Штепа, Александра Короловска, Юлия Певтюк, Наталья Макарова, Winter River, Лия Тульчински, «Волна», тақырып манағы, Татьяна Фомина, опять же, тақырып жаңағыдай, «Волна», «Море», «Теміз», Гульмира Талибаева, «Портрет старухи», очень трогательный портрет, Людмила Бейгрин, «Буэнэс дейден», несін портретін салған, өте керемет салынған, Александра Келлер, так, Ксения Буракова, портрет был техника, да, портрет карандашом кеткен. Өте күрделі салынған көрініп тұр. Ким Виктория Санни, бұнда өзінің итінің суретін салынған. Асмик Блейн, төрт жұмысын берген. Өте атап айтқым келетін бұл адамның жаңағы необычный техника исполнения. Яғни бұнда өзінің жасау орындау техникасы ерекшелігімен өте көзге түседі. Соны Асмик Блейнді өте жоғары деңгейде атап өткім келеді. Оксана Шагинс, екі жұмысы берілген, «Осенний поцелуй» и «Цветок к счастью». Екеуі де триптих техникасында, яғни триптих дегеніміз білеміз, да, үш картинадан берілген, модульный. Гюнель Хисейнова, «Гюнскан арт». Ольга Давидова, «Дерево», «Ағышқа салынған». Сурет. Сонымен қатар атап айтқым кететіні, бұл сезонда маған тек қана сурет техникасын берген жоқ, тек қана сонымен қатар қол өнерді де, скульптураны да, және компьютерлі графикалық суреттерді де бағаладым. Соның ішіндегі жаңағы жұмыстарды атап айтайын. Лия Понсулая, абажур и лампаның сыртын әшекелеген рукоделие. Карина Фиалкова, ол деген жаңа компьютерлі программамен салған сурет, өте керемет. Эльза Экерлоу, екі жұмыс берілген. Лилия Беллен, триптих берілген, тоже өте интересная техника. Виктория Петлач, многогранные. Және Елена Кейдар, екі жұмыс берілген. Сонымен қатар атап айтқым кететіні арт-объекті жасаған
скульптуру жасаған Елена Кейдер екі жұмысын берген. Біреуі балет, балерина қыз, және екіншісі Гэтсби Парти. Необычный киінген қыздардың бейнесі. Аня Хаврич және Зара Абрекова тоже рукоделие жаңағыдай қол бұйымдарын жасаған, глинадан стаканнан сыртын әшекелеген. Даниэль and Кристина Грин Кобальт ол өте үлкен және рельефная картина. Өте керемет индустрилған және техникасы бір бөлек, сонымен қатар ішінде фантазия өте керемет. Борис Фишбейн Белла портреті. Құрметті қатысушылар, сіздерді осындай керемет деңгейде, жоғарғы деңгейде көрсетіп жатқан жұмыстарыңызбен құттықтаймын. Сіздер бұдан да жоғары лайықты, жаңа бұдан да жоғары дәрежеге лайықсыздар. Өйткені жұмыстарыңыз өте керемет, өте ауқымды, өте жан-жақты. Сонымен бұл жаңағы конкурспен тоқталмаңыздар, одан ары қарай дамыта беріңіздер. Барлықтарыңызға творчестволық табыс, жұмыстарыңызға тек қана қуаныш тілеймін. Келесі кездескенше.